Мына жігіттер орнына салдым. Мына жер кесіп тастайсыңдар. Мына жер тесіп, мына жерде сыммен, мына жерде сыммен тартып байлап қоясыңдар. Мына екі шетінде екі құлағы бар еді. Соның түбінен кесіп тастайсыңдар ғой. А так мына. Ешқандай люфт жоқ, мына ровно отырды. Идеально ровно. Сызығымы ровно несімен отырды. Сыммен тартып байлай жібересіңдер болды ғой.